Кейбишілік адамдар айтады, мен ішмейм, мен шекпейм, мен қатынға бармайым, мен ақсаусақпын, мен түлкі намаз оқымайым деп қояды. Менің жүрегім таза дейді. Бірінші жүрегі таза адам намаз оқиды біліп қоймыз. Ең бірінші жүрегі таза адам ол намаз оқиды. Қараң. Адамзаттың денесінде бір бөлігі бар. Егер ол түзелсе адамзаттың барлық жері түзеледі. Егер ол түзелмесе адамзаттың денесінің бәрі шіриді. Не бір коммунистер болған, пәре алмайтын коммунистер болған. Пәре алмайтын коммунистер болған. Өтірік сөйлемейтін коммунистер болған. Бірі ол коммунист ол. Жүрегінде не бар? Құдай жоқ деген сөз бар да, Алла оның ешбір амалын қабыл қылмайды. Қазіргі сөзінде коммунистер бар да, Құдайды танылмайды да, бірақ сондай бір жақсы жұмыстар істейді. Бірақ Алла оның ондай көркем жұмысына мұқтаж емес. Себебі Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям деді, адамзаттың денесінде бір бөлек ет бар. Егер ол ет түзеледі болса, адамзаттың барлық жері түзеледі. Біліп қойыңдар ол жүрек деді. Жүрегіміз шынымен Аллах десе, жүрегіміз шынымен Аллахтан қорқса, жүрегіміз шынымен Аллаға сүйенсе, жүрегіміз шынымен Аллахтың жақсы амалдарын істе деп бұйырады болса, демек ол жүректің түзелгені. Жүректе айну болатын болса, адамның амалы айнып кетеді.